киімі жоқ, медан келіп тіккен киім берді. Есен болмын, есеке болмын, рахмет. Ой, бала, жүр, бәрі бар, бізді беремін. Ол сұрақ дейін болған, бір метро кездеме тапмайды кейіміз. Талқан әкеліп, біз айының нейсіні құрған әкеліп, бүгірі құрыңыз әзір талқанынан отырып, бәріміз бір елде ұшайды. Рахмет Қазақстан, бізді қандай қарады. Қазақ халқына деген ризашылығы лебізін әркез балаларына айтып отыратын ақсақал немере шөберелерінің қазақ тілі мен салт-дәстүрін, мәдениеті мен руханиятын жетік біліп өсуіне аса көңіл бөлетін көрінеді. Соның әсерінен немересі Сабыр өз жанынан өлең жазып, көңілі толқыған сәтте күйде шығарады. Ал ұлы Яша мен келіні Райлия қазақ әндерін айтуды жақсы көреді. Тіпті қазақы салтты берік ұстанып, келген қонағына қонақжайлылық көрсетуден осалдық танытпайды екен.